Баршаңызға сәлем, жасау өте оңай, әрі дәмді болып шығатын стаканчикте десертін рецептімен бөлісетін боламын. Ең алдымен кез келген қоржыдан тақтап аламыз, менде Уипайдың қоржы, блендермен осай оны тақтап крошка жасап алдым. Кремне варено сгущенка мен, кәдімгі сгущенканы араластырып, миксермен жақсап араластырып аламыз, кондитерлік қалташаға салып, осылай стаканчиктерге астына орналастырып шығамыз. Кейіннен жаңағы дайындап алған крошкамыздан 2 шай қасықтан саламыз, үстіне кремді орналастырамыз. Барығын дұрыстап тегістеп, қайта қоржымызды салып шығамыз. Бетіне аздаған мөлшерде кремді салып, бетін тегістеп шығамыз. Келесі кезекте ганашымызды дайындаймыз, шоколад пен сары майды ерітіп алып, осай бетіне құйып тегістеп шығамыз. Әрі қарай әрлеу жағы өздеріңізге байланысты, мен кокосы стружкамен және смородинамен әрлеп шықтым. Осылай өздеріңіз қалаларыңыз бойынша әрлесеңіздер болады. Осымен біздің өте дәмді стаканчикте десерттеріміз дайын, кез келген креммен, кез келген коржбен дайындасаңыздар болады. Барлықтарыңызға ас болсын.